батысында Каспий маңы ойпаты, оңтүстігінде Үстірді жоны, оңтүстік шығысында Туран жазығы, солтүстігінде Оралдың оңтүстік тауы сілемі қоршап жатқан Ақтөбе облысы, түрлі табиғат көрініспен қайран қалдыратын әлемнің таңғажайып бұрышы. Өзен көлдері алқаптармен тілімделген жазық дала, кедір бұдырлы құмды жер, белестермен таулы өңірлер, мұның барлығын осында батыс Қазақстанның ең ірі аймағында кездестіруге болады. Ақтөбе облысының Хромтау ауданында Айдарлы Аша геологиялық қимасы орналасқан. Бұл жер құпиямен жұмбаққа толы. 300 миллион жылдан аса уақыт бұрын мұнда ежелгі жабайы жануарлар мекен еткен. Қазір олардың сүйектері құм тастар мен әк тас қабаттарында сақталған. Қиманың ұзындығы 1,5 шақырым. 1996 жылы оған ғаламдық стратотип мәртебесі берілген болатын. Облыстың тағы бір бөлігінен Марстағыдай табиғат көріністерін байқауға болады. Ғалымдар арасында Жаман Шың кратері қашан пайда болғаны туралы бір тұтас пікір жоқ. Бірі оның пайда болғанына миллионнан аса жыл болды десе, енді бірі одан да бұрынырақ, яғни 50 миллион жылдан астам уақыт, яғни мұнда ірі метеорит құлаған кезде пайда болды деген пікір де бар. Қазірде бұл орын туристер арасында аса танымал. Кратерге жақын жерде Ырғыз-Тоғай мемлекеттік табиғи резерват орналасқан. 700 мың гектардан аса алаңда құстардың 250 түрі, сүткөректі жануарлардың 29 түрі, бауыр мен жорғалаушылардың 14 түрі және қос мекенділердің 4 түрі кездеседі. Ырғыз-Торғай жүйесі көлдерінде балықтың 10-нан аса түрі өмір сүреді. Резерваттың оңтүстік бөлігінде дала тағысы, ақ бөкендер кездеседі. Бұдан өзге, табиғаты көркем бұл аймаққа қоқи қаздар да қоныс аударған. Ақтөбе облысының көркемде жұмбаққа толы жерлерінің бірі Байғанин ауданындағы Ақтолағай борлы таулары, күмбез тәрізді және сүйір пішінді тау шыңдарын бірде үстірттер жалғап тұрса, енді бір тұстарында шатқалдар ажыратып тұр. Табиғаттың өзі бұл таулардың ішінде террасалар, ойшұңқырлар, лабиринттер, тіреуіштер, шоқылар, текшелер жасап қойғандай. Таулардың бірі басын қайқайта ұстаған нар түйе бейнесіне ұқсаса, енді бірі саңырау құлақ секілді. Ақтолағайдың шығыс бөктері жайпақ болса, батыс жағы жарлауытты болып келеді де, оның ар жағы құзға ұласады. Төбесінен қарайтын болсақ, үлкен көлемді амфитеатрда отырғандай әсерде боласыз. Қарғалы ауданындағы табиғаты әсем аймақ жергілікті тұрған мақтанышпен «Дала Швейцариясы» деп атап кеткен. Жыл сайын мыңдаған туристер табиғатпен оңаша қалуға осы жаққа келеді. Мұнда бекіре тұқымдас балықтардың өсіру үрдісін байқап, панты емханада денсаулықты шынықтыруға болады. Ал Мәртөк ауданына табиғат қылқан жапырақты ормандарды, мөлдір бұлақтарды және емдік қасиеті бар сирек кездесетін өсімдіктері сыйлаған. Бұл аймақта қысқы және экологиялық туризмді ұнататындарға арналған жыл бойы жұмыс жасайтын лагерь бар. Ақтөбеге қош келдіңіздер!